Қытай парламенті үкіметтің жаңа құрамын бекітті. Мұндай шешімді 13-ші шақырылымдағы халық өкілдері бүкіл қытайлық жиналысы бірінші сессиясының делегаттары қабылдады. Вице-премьерлікке Гарвардтың түлегі Лю Хэ, бірінші вице-премьер лауазымына Шанхай парткомының бұрынғы басшысы және политбюроның тұрақты комитетінің мүшесі Хан Чжэнь тағайындалды. Бұның алдында парламент мемлекеттік кеңесті ауқымды түрде реформалау жобасын мақұлдаған. Оған сәйкес жаңа үкімет құрамына министрлік деңгейіндегі 26 ведомство кіретін болды. Олардың 8-і енді ашылған министрліктер.